Сыйлықтарға распаковка жасаймыз. Иә, бүгін біз үшеуіне келген сыйлықтарға распаковка жасайтын боламыз, иә. Ең басты сыйлық осы қораптың ішінде. Бұның ішінде Ақботаға көрсетпей біраз подаркілер салдым. Қазір осыны ашқан кезде Ақбота шок болатын болады ғой. Міне, бұны ең соңына қалдырамыз, қызық болсын. Ең соңына қалдырамыз бұл сыйлықты. Әдия видеоға мен де түсемін дейді. Түспей ақ қой, ауырып жатсың ғой десем, сонымен Әдияның настроениесі жоқ, өйстіп түсетін болды. Бүгін бір қызық жағдай болды. Ақботаның сумкасын, мына бір сумкасын машинаға салып жуған болатынбыз. Сөйтіп жуғаннан кейін өйстіп өзі осындай болып қалды ше. Білмеймін, не жырып өткен, жаман болып қалды. Одан кейін біз, Ақбота айтты: «Ертең мектепке барамын, енді мен не тағып барамын?» – деп. Сөйтіп не қылды да, «Маған сумка керек» деп. Сөйттім да, мен базарға барып сумка іздедім. Базарда сумканың аз ғана түрлері қалған, ешқандай выбор жоқ. Ақбота айтқан сумканы таба алмадым, в общем. Сөйттім да, мен осындай сумка алып келдім Ақботаға и екі түрін алып келдім. Осы екеуінің қайсысы ұнайды, сосын тағасың ғой деп ше, или екеуін ауыстырып тағасың деп сумканы алып келдім. Ал енді сумканы көр, Ақбота, қайсысы ұнайды, в общем, сосын ұстайсың ғой. Мынаны көр, мынау да әдемі болып көрінді, бірақ маған кішкентай сияқты болды да ше. Мына бойлатты. Бәле бойлап ұстайтын сумка ма, білмеймін ғой. Кішкентай ғой. Кішкентай ма? Ашып көрші. Екеуі ақ қана бар ғой. Мынау кішкентай ғой. Кішкентай ма? Иә. Ішіне сыймай ма оның кітаптарың? Сыймайды. А, онда не қыла саласың, Әдияға бере саласың, болмаса садикке ма ұстайды. Ақботаға мынау розовый түстісі ұнады. Сиятын шығар, Ақбота? Иә, сияды. Сиіп қалады. Осы бір сумканы алды. Бізде мына жерде жаңа спортивкаңды ашып көрсетші. Ішінде начосы бар, қалың спортивка алған болатын. Примерно өлшеп- Әдияға ғой. Ол Әдияға, иә. Соны ше, киіп көр, шешіп киіп көр. Соны киіп көр, бастан аяқ киіп көр. Көзбен өлшеп, сөйтіп алдым да. Әдия, сен мынаны киесің ба? Әдияның настроениесі жоқ. Сонымен сен киіп көре бер, Әдияға шақ келеді. Мен примерно көзбен өлшеп алдым ғой. Сосын кигізіп көрсете саламыз да. Жаңағы мына подарканың ішіндегі лапки салған болатынмын Әдияға. Уже ашып отыр ғой. Әдия жылап тұр мына жерде: «Ашып бер, ашып бер», – деп. Сонымен ашып жатыр лапкиді. Кәне, көрейінші. Ол тазалайтыны ғой, тазалайтын. Әдияға алған едім негізі ше бұны. Кәне, кәне, бер, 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 бер Әдияға. Біздің Әдия шыдай алмайды, мынаны ойнаймын дейді. Аяй ма бұлар? Тазалайтын ғой мынау. Кір болып қалса, осылай бүйтіп тазалайды да деп, по моему, иә, тазалайтын болса керек, иә. Міне, Ақбота, тұршы, кәне, жаңағы неңді көрейік та. Дәу, дәу болып қалды ма? Кішкене дәу, ана аяқ жағы дәу болып қалды, иә. Аха, аяқ жағы дәу болып қалды. А так үстің шапшақ, иә. Иә. Үсті шапшақ, мына аяқ жағы ұзын ба, сондай екен. Мейлі, аяқ жағын андай қысқартып бере саламын да, иә. Иә. Иә, міне, коробканың ішіндегісін Әдия ашып, уже өзінің лапкиін алып қойды. Енді қалғандарын не қылайық? Ашып көрейік. Ал ішінде не бар екен, көрейік кішкене. Не шығады екен? Ана, мынау қызық қой. О, мыналар. Ал енді ішіндегі тәттілерді ашып, не қылыңдар, распаковка жасасаңдаршы. Соны берші Әдияға, Әдияға берші соны. Аха, соны ашып бер Әдияға. Йо, мынау не? Йо. А, мынандай нәрсе, Әдия. Вай, осындай нәрсе екен. Бұны Әдияға алғам негізі. Қазір Әдияға, Әдия береді қазір саған. Шыдамсызданып Әдия тұр ғой мына жерде. Созылатын шығар қатты. Болды, ана жерін жұлып аласыңдар, осыған дейін болады. Әдияға бер. Кәне, осындай нәрсе екен, созылатын нәрсе екен. Әдия, осындай нәрсе созылатын. Вай, бүйтіп ойнайды екен оны, осылай ойнайды екен. Әдия, қара. Ей, иә, иә. Аяй ма, Әдия? Ай, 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 Әдияға ұнады, міне. Енді мынаны көрейікші. Өйстіп созады қазір, иә, өйстіп созып ойнайды, иә. Кәне, сосын не бар ішінде? Киімдер сосын ішінде. Давай, түсе тұр, Әдия, мына жерге. Ішіндегісін қазір түсіріп алайын видеоға, кәне. Мынаны. Кішкене киімдерден алдым. Тәттіден бас тартпайды ғой екеуі де, үшеуі де жақсы көреді тәттіні ше. Барлық балалар сондай шығар, иә. Ал тағы не ішінде? Көріп тұрғандай, мынандай бір пластилин ала салған тұғын, бір видео түсіремін деп, бір күшті шортс түсіремін деп ше, осындай пластилин алдым. Осының екі үш түсі бар еді ғой, Ақбота, пластилиннің. О, айфон. Осы үш түсінен пластилиннің. Айфон қара. Ол Ақботаға. Айфон. Ең көбінен Әлихан көріп қойды. Ақботаға. Ішінде дым жоқ шығар. Айфон жоқ, а? Ішінде жоқ. Пранк, шынымен, шынымен сеніп қалдың ба, Ақбота? Мынаны ойлағанмын ғой, Ақбота. Телефон әпер деп жүр да, мен оған айтамын да, телефон бәрібір мектепке ұстамайсың, Ақбота, иә? Мектепке ұстатпайды ғой телефон. Мектепке телефон ұстатпайды деймін да, бұны қайға ұстайсың, алып алып телефонды деймін да. Бұл қойып қоя саламын. Мен телефонымның қабы да, соны алдым да, осылай салып қоя салғанмын ғой, қандай болады екен деп. Негізі, Ақбота, сен онша сенбедің, иә, мынаның? Онша сенбеді, өйткені түрінен біліп тұр ғой Ақботаның, қалайша деп, иә? Бұған айтып жүргенбіз, әпермейміз деп ше. Кейін сәл бір болатын шығар, бір төрт бесінші класста, бес алтыншы класста мектепке ұстауға болатын кезде алып беруге болады да. Қазір үйде тұрады, қазір әлі ерте бұларға. Мына ішінде қалған осы пластилин біреу екен, пластилин ғой, пластилин, маршмеллоу и сосын осындай Қазақстан шоколад. Бұлар шоколад жақсы көреді, Қазақстан. Осындайлар ішіне қосқан. Негізгі менің ойым мынау болған, пранк жасаймын деген, Ақботаға осындай пранк жасайыншы деп ше, қоймайды әпер деп. Осындай бағанағы сумкаңа давай заттарыңды салып көрейік та, сыя ма екен? Ақбота кішкентай деп отыр жаңағы розовый сумканы. Салып көрші, Ақбота, бұған сияды ма екен, симеді ме екен? Меніңше, болатын сияқты. Амалдайсың да біраз уақыт. Ал, заттардың барлығын салып ал. Аха, сияды екен. Сияды. Қанша кітап бар ана жерде қазір? Кітап саласың ғой сосын, иә? Соны салшы, сол кітаптардың главный. Аха, негізі үш төрт кітап саласың ғой, алып барасың ғой. Әр кеткенде төрт төрт кітап алып барасың ғой. Орыс тілін көрген. Терезенің алдынан алды ғой ол. Болды, барлығы сиді, болды, әдемі болды. Ал маған ішінен ең ұнағаны осы бір лапки болды. Менікінен де. Күшті, сенікінен де жұмсақ па екен? Мына кішкентай болған екен шығар да. Менікі қатты. Мынаны тазалашы да, мынандай несі бар екен тазалайтын, Ақбота? Тазалайтын бар еді және де. Иә. Мынау мынандайлармен тазалашы. Өйстіп өйстіп тазалайды екен, иә, в общем. Келесі бізде Аликоштың подаркасын көрсеткіміз келіп тұр. Аликошқа атасы осындай күшті подарка жасаған болатын. Киіп көрші. Осыны боксқа киетін, иә, осыны алып келіп, еще перчаткасымен бар еді ғой, иә? Иә. Перчаткасымен бірге. Еще ұратыны бар. Аликош, аха. Бүйтіп іліп қояды да. Мынандай ұратын груша, иә? Иә. Грушасымен бірге бар екен, грушасын әбден ұрды бұны. Кәне. Бүйтіп бір жаққа іліп Киіп ал. қояды да, сосын ұрады. Аликош. Әдемі жарасты, басың тура размер екен ғой, иә, Алихан? Ананы кигізіп жіберсе, ботаны. Ойбай. Өйстіп. Атасы кетті. Әдемі екен, иә, киетін перчаткасы. Андай басына киетін де күшті екен, маған қатты ұнады. Мәссаған, Алихан, енді не істейсің бұнымен? Аликош? Боксқа барамын. Өскенде Боксқа. Ей, сыймаймын ғой өскенде. Өскенде боксқа барамын дейді. Бұл үйде дайындаласың ғой, иә? Өскенде барасың боксқа. Ін тұр ғой груша, ұрам десең. Мынаны ұстап тұр сен, ұрсын, тоқта. Грушасы да бір әдемі екен. Кәде, Ақботаны ұшырып жіберме, Әлихан. Грушасы осындай екен. Өте қатты, иә? Мынау деген не деген қатты, соны айтам. Іші деген қатты ғой, ұстап тұр да. Негізі ілініп тұрады, бір жерге іліп қоямыз, иә? Үйдің бір жеріне іліп қойып, сосын ұрғызу керек қой бұны. Үйге болмаса далаға күшті болады негізі. Қазір дала салқын ғой. Үйге бір жерге іліп қойып ойнайтын болады Әлихан енді, иә? Мама, біз жазда ілеміз, қыста алып тастаймыз, иә? Жазда Жазда далаға ілеміз, қыста үйдің Үйдің бір жеріне ілетін жер табамыз енді мынаған, иә. Қара, бір, екі. Болды. Атасы осындай күшті сыйлық істеді Аликошқа ма, Алихан? Сыйлықтарға распаковкамыз бітті. Ботаға да, Аликошқа да, Әдияға да, барлығына өздерінің жасаған сыйлықтары ұнады, иә. Иә. Ал, достар, видеоны осы жерден аяқтаймыз. Видео каналымызға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше Сау болыңыздар.